мен қойбас гүлнабат қызы, қазақстан республикасының азаматшасымын тұрғылықты жерім қызылорда облысы шиелі ауданы достық алтыншы үйде тұрамын осы видеоны жолдауым мен біріккен ұлттар ұйымының адам құқық қорғау бойынша жоғарғы комиссарына арыз жолдаймын менің ұлым нарымбетов ерғанат мейрамбекович бір мың жылы туылған мекенжайы бесінші микрорайон жиырма бірінші үй квартирада тұрады ұлымды ә, кембінің адамдары нақақтан нақақ ә, өздері үйге қару жарақ қойып ә, ұстап отыр ұстап алып кетті 2022 жылы 16-шы қаңтар күні әйелі айдана дүйсенбаева ерлан қызы екеуі алматы қаласы барахолкаге базарына барады сол жерде базарда екеуі аралап жүргенде бөтен бір екі адамның аңдып жүргенін байқайды сөйтіп бұлар базардан шығып әуі алматы қаласы әуезов ауданы ауданындағы ровд келеді сөйтіп екеуі арызданып жатқан кезде жаңағы екі бөтен адам осылардың артынан келеді сөйтіп ұм, бұсы кісілер бізді аңдып жүр деп айтады сөйтіп аналар жаңағы екі бөтен адамды ұстағандай боп ап кетеді ерғанат пен айдана арызын жазып болғаннан кейін боссыңдар үйлеріңе қайта беріңдер дейді келіншегі жаңағы бізді аңдып жүрген адамдар қайда деп сұрайды сол кезде терге тергеп жатырмыз деп айтады сөйтіп екеуі ерғанат жолдың арғы бетіндегі дүкеннен су алмақшы болып жолдың арғы бетіне өтіп келіншегі бергі бетте қалады сөйтіп келе жатқан кезде светофордың қасында ерқанатты екі машина келіп қолын қайырып жерге жатқызып қалтасын тексереді сөйтіп ер қанатты бір бөлек машинаға келіншегін айдананы бір бөлек машинаға салып алып үйіне алып келеді есіктің алдына кесе, бағанағы аңдып жүрген екі бөтен адам естің алдында жүреді және де бір спринтер төрт машина тұрады содан айдананы машинадан түсірмейді осы машинаның ішінде отыра бер деп үйдің кілтін алады сөйтіп арада 10 минут өткен кезде сол 10 минуттың арасында ол өздері қару жарақты үйге қойып үлгерді деп ойлаймын сөйтіп ерғанатты басқа машинадан түсіріп үйдің кілтін аш, үйдің аштырады үйдің кілтін алып үйдің квартираны аштырып 13 квадрат бір бөлме жатақханада тұрады Ерғанатпен бірге жаңағы қара киініп алған автомат асынған адамдар жеті сегіз адам кірет жетіп келіншегін кіргіздірмейді үйдің астан кестеңін шығарып қару жарақты үйден тапқандай болып видео түсіріп жатқан кезде барып келіншегі айдананы кіргіздіреді сол кезде менің балам ер қанат, бұндай нәрсе біздің үйде жоқ болмаған бұндай нәрсе ұстамаймын біз азанда кеткен кезде бұндай қару жарақ жоқ деп мойындамайды видеосында содан нарымбет қанатты келіншегіне қарасай батыр жетпіске алып кетеміз деп айтады артынша келіншегі сол жерге барса ол жерде жоқ үш күн бізге жауап бермейді бұл жерде бала жоқ ондай адам жоқ деп үшінші күні 18 сегізінші қаңтар бізге мемлекеттік адвокат хабарласады Нарымбет берғанат 287 жүз сексен жетінші бап төртінші бөлігі сондай статьямен қамалып жатыр мен мемлекеттік адвокатпын деп звондайды содан мемлекеттік адвокатпен ертеңісіне жолықтық мемлекеттік адвокат айтты ә, баланың бетаусы аузы көгерген бірақ бала мойындамай отыр деді содан мемлекеттік адвокатқа звондаймыз менің қолым бос емес ә, менің қолым тимей сондай нәрселер көбейіп кетті иә қазір осы уақытта я тамақ бере алмаймыз баламен тілдесе алмаймыз келіншегің келіншегін кіргізбейді қазіргі уақытта енді ерғанат кембінің изоляторында жатыр жаңағы кембінің адамдары мылтықты орап келген жаңағы нетканный мата екі пакет оны келіншегі үйді жинастырып жатқан кезде табады оның видеолары жаңаы ровд ға арыз жазған чектері бәрі өзімізде тұр дәлел бар сіздерден төрт жасар қызы бар бұндай ә, кішкентай бала ұстап отқан жерде 13 үш бөлмелі квадрат, квадрат метрде ондай нәрсені қалай сақтайды деп ойлайды бұл кісілер мен түсінбедім сіздерден әділдік сұраймын ұлым нақақтан сотталып кетпесін деп сіздерден көмек сұраймын